Облыстық кәмелеттік жасқа толмағандарды бейімде орталығындағы жеткіншектер үшін бүгінгі мейіркенің маңызы зор. Мейрамның арқасында балалар қаланы бір аралап көрмеген қызықтардың куәсі болды. Ата-анаға керек болмаса да қоғамға қажет екендіктерін сезінді. Маңызды деп есептеймін, себебі ол балдарды ұйымшылға ұйымдастырылады. Сондықтан достық ретінде де біраз шаралар өткізіп атырмыз. Осы балалар деген өзі бізден кеткен балалар, но бірақ та біздің орталығымыз оларды арғарай қадағалап, соларына жүрміш жүргізеді. Ана семьяда қалай тұрып атыр, ана оқып атқан мектепте көмек көрсетеді ме осындай балдарға? Қайырымдылық шарасын облыстық депутаттардың қолдауымен Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің студенттері ұйымдастырған. Ерікті жастар қараусыз қалған жеткіншектер арасында түрлі байқаулар өткізіп концерт қойды. Біздің өзіміздің әрбір шараға осындай мерекелік шараларға қатысуымыз арқылы балаларға осындай өмірге бір белсенділікпен, құштарлықпен өмір сүруіне ешқандай қиындыққа мойымай, тек алға жүруіне ұмтылыс береміз деп сенемін. Түскі астан соң жеткіншектер Локомотив кинотеатрында мультфильмді тегін тамашалау мүмкіндігіне ие болды. Кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығында қазір 16 бала тәрбиеленуде. Дүйсенбіден бері онда ризашылық аптасы өтіп жатыр. Гүлвира Сейтянова, Жасан Жұбай, Тәулік.